шұрық тесік жол мен тозығы жеткен ойын алаңға Әуезов ауданына қарасты Ақсай 3А шағын аудан тұрғындары жауапты тұлғалардан көмек сұрап отыр. Сондай-ақ жергілікті жұрт аудан әкімінен Сарыарқа базары жанындағы жабайы сауда мәселесін шешіп беруді сұрайды. Асфальт кішкене дұрысталса, былтыр төсеп өтті мына жерге. Оған қайтадан төселгені дұрыс болмады. Көріп отырсыздар, ойқыш-ойқыш болып қайтып су жиналады. Ары балалар не ойнаймайды, одан қаса жай адам магазинге кіре алмай қалды, өте алмайды, айланып жүреді. Бірінші домда тұрамын өзім, әр демалыс күндері бізге мынау жабай сауда кедергі береді, адамдардың өтуіне өте кедергі береді. Сол үшін сіздерден сұраймын, бір мәселені шешіп беріңіздер. Бұл сауалдарға алдағы бейсенбі сағат 19:30-да Әуезов ауданының әкімі Әнуар Өскенбаев тікелей эфирде әкіммен ашық әңгіме бағдарламасында жауап береді. Аудан тұрғындары мазалаған сұрақтарын қазірден бастап Алматы арнасының ресми сайтында қалдырып, WhatsApp қосымшасы арқылы жазбаша, аудио және бейне жазба ретінде жіберсе де болады. Сонымен қатар тікелей эфир кезінде студияға қоңырау шалу арқылы да сауалдарыңызға жауап ала аласыздар.